Үйге алып келіп жасап жатырмын заказды. Тәтеміз алып келіпті. Бұның жағдайы аяқтан түсіп қала береді дейді. Соған мына жерге былай резинка салып берсем деп жатырмын. Осындай резинканы алып келдім. Міне мынаған салып қойдым. Міне енді бет киген кезде бет тартып тұрып ұстап тұрады. Былай қатты білінбейді. Негізі әдемі шықты. Ұстап тұрады енді. Ағамыз осы аяқ киімді алып келді. Таза кожаный аяқ киім көрініп тұр. Бұның іштері осындай шашылып кеткен ғой. Мына өкше жақтары, ар жақтары көрініп тұрған жері. Бәрін короче қазір осындай таза кожа алып келдім. Соның іш жағына жабыстырам. И сосын астына мынандай кожаный стильге жабыстырамыз. Соны жабыстырсақ ол осындай шығады. Міне стилькілерін жабыстырдым. Өкше жақтарына мына жерге кожаларын жабыстырып қойдым. Түп-түзу болып, әп-әдемі болып. И осындай тік болып қалды. Мынау мыжылып жатқан ғой. Осындай тік болып қалады. Ассалаумағалейкум. Осындай жұмыста бітпей қалған заказдарды үйге әкеліп істейтін жайымыз бар енді. Мына аяқ киім көрініп тұрған шығар іштерінің бәрі. Іштерінің бәрі осындай болып кеткен. Арттарының бәрі осылай болып жыртылып кеткен. Осының бәрін жасайтын боламыз қазір. Мына жерге ішіне осындай кожа алып келіп қойдым, таза. Осы кожаны ішіне саламыз. Сосын мынандай осындай кожаный ұлтарақ. Осын саламыз ішіне. Сосын ол осындай болып шығады. Шағын бәрін дұрыстап алдым. Ішіне ұлтарақ. Осымен міне ішінің бәрін ұлтарақтарын дұрыстап салдым. Мына жандарын бәрін жақсылап орнына келтіріп қойдым. Мынандай болып жатқан ғой, екеуі де осындай болып. Іші деген шашылып кеткен болған ғой, ішін бәрін клейге отырғызып келтіріп алып, мынандай мұжылып жатқан, қазір мынандай тік болып тұр. Міне қараңыздар, тік болып тұр. Мынандай мұжылып жатқан болған. Ассалаумағалейкум. Осындай жұмыста бітпей қалған заказдарды үйге әкеліп істейтін жайымыз бар енді. Мына аяқ киім көрініп тұрған шығар іштерінің бәрі. Іштерінің бәрі осындай болып кеткен. Арттарының бәрі осылай болып жыртылып кеткен. Осының бәрін жасайтын боламыз қазір. Мына жерге ішіне осындай кожа алып келіп қойдым, таза. Осы кожаны ішіне саламыз. Сосын мынандай осындай кожаный ұлтарақ. Осын саламыз ішіне. Сосын ол осындай болып шығады. Шағын бәрін дұрыстап алдым. Ішіне ұлтарақ. Осымен міне ішінің бәрін ұлтарақтарын дұрыстап салдым. Мына жандарын бәрін жақсылап орнына келтіріп қойдым. Мынандай болып жатқан ғой, екеуі де осындай болып. Іші деген шашылып кеткен болған ғой, ішін бәрін клейге отырғызып келтіріп алып, мынандай мұжылып жатқан, қазір мынандай тік болып тұр. Міне қараңыздар, тік болып тұр. Мынандай мұжылып жатқан болған. Қызым кофейнеге қаңыр отыр. Көкеміз осы аяқ киімді алып келді. Асты шереушер жұқа дейді да, тас батады аяғыма дейді. Соған мынандай бестік резинканы жабыстырып алдым. Сосын іші мына жер тесіл қаптаны батады дейді аяққа. Сол жерінде. Сосын ол ішіне бұлай жасап қойғаннан бұлай кішкене кожа жабыстырып қойдым, түзеп кішкене. Сосын астына резинкасын жасап шлиповать етіп қойдым. Кішкене қалың, әдемі болып қалды. Енді тас батпайды. Бір бауырымыз осы аяқ киімді алып келді. Енді ағамыздың бойы кішкене ала салу, өзінің резинкасын алма деді, үстіне жабыстыра сал деді. Үстіне жабыстырдым, астына мынандай резинкасын жабыстырып қойдым. Енді осымен кішкене болса да бой қосылды. Мына жерде екі слой резинка тұр. Үстіне астына резинкасын жабыстырып қойдым. Жақсы болып қалды.
өз жүрейін деп тұр ғой. Егес киеді да кішкене әрекет жасайды, болды, өз жүреді ғой. 100-бен 1000-мен жүрейін деп тұр. Лайк баса кетіңіздер. Бір бауырымыз осы аяқ киімді алып келді. Енді ағамыздың бойы кішкене ала салау, өзінің резинкасын алма деді, үстіне жабыстыра сал деді. Үстіне жабыстырдым, астына мынандай резинкасын жабыстырып қойдым. Енді осымен кішкене болса да бой қосылды. Міне. Мына жерде 2 слой резинка тұр. Үстіне астына резинкасын жабыстырып қойдым. Жақсы болып қалды. Өз жүрейін деп тұр ғой. Егес киеді да кішкене әрекет жасайды, болды, өз жүреді ғой. 100-бен 1000-мен жүрейін деп тұр. Лайк баса кетіңіздер. Көкеміз осы аяқ киімді алып келді. Асты шереушер жұқа дейді да, тас батады аяғыма дейді. Соған мынандай 5-тік резинканы жабыстырып алдым. Сосын іші мына жер тесіл қаптаны батады дейді аяққа. Сол жерінде. Сосын оның ішіне бұлай жасап қойған, бұлай кішкене кожа жабыстырып қойдым, түзеп кішкене. Сосын астына резинкасын жасап, шлиповать етіп қойдым. Кішкене қалың, әдемі болып қалды. Енді тас батпайды. Көкеміз осы аяқ киімді алып келді. Асты шереушер жұқа дейді да, тас батады аяғыма дейді. Соған мынандай 5-тік резинканы жабыстырып алдым. Сосын іші мына жер тесіл қаптаны батады дейді аяққа. Сол жерінде. Сосын оның ішіне бұлай жасап қойған, бұлай кішкене кожа жабыстырып қойдым, түзеп кішкене. Сосын астына резинкасын жасап, шлиповать етіп қойдым. Кішкене қалың, әдемі болып қалды. Енді тас батпайды. Бәтеміз осы аяқ киімді алып кетіпті. Жандарын бәрі ашып, осындай болып кеткен жағдай. Негізі былғарысы жақсы аяқ киім. Осыған осындай кожа алып келдім. Осы кожадан кесіп стилка жасайтын боламыз. И ол мынандай болып шығады. Осы былғарыдан қолдан кесіп салып қойдым. Жандарын клит етіп қойдым. Әдемі болып шығады. Ағамыз осы аяқ киімді алып келді. Бұрышы желім кетті. Бұрышын ғана жөндей салып бар, ештеңе қажеті жоқ деді. Жарайды дедім. Бұрышын ровно шығарып береміз ғой, біліндірмей. Осы жерге міне түзеп алдым. Резинкасын ровно жамап. И ол осындай болып шықты. Мына міне 2 слой жасап қойдым. Негізі кішкене жақында көрсе көрінеді. Бұлай қатты білінбейді негізі. Бұлай астына міне 1 слой міне, 2 слой міне. Бұлай қатты білінбейді. Осылай да жасауға болады. Кішкене жеңіл вариант дегенім ғой. Тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Ал сіздер мынаған не айтасыздар енді? Осыны алып келді ғой енді қазір. Осындай болып кеткен. Осы жерді не істейміз дейді. Білмеймін, бірнеге істеп берші дейді. Мына жерге ештеңе істей алмаймын дедім негізі. Мына шаруасы біткен. Басқасын сатып алыңыз десем тыңдамай, осыны жасап бер дейді ғой. Бір ай қалды ғой, бітіріп тастайын дейді. Одан мына жерге кесіп тастайын да резинка салып берейін дедім мынандай. Мынадан кесіп резинка салып берейін кішкене. Сосын созып жүре береді десем. Жарайды деді. Екіншісін кесіп тастадым. Мынадай бір резинка салып қойдым. Мына жерден былай. Енді былай тартылып тұра береді. Қалай істедім? Дұрыс жасадым ба? Дұрыс жасаған болсам комментарийға жаза кетіңіздер енді. Дұрыс емес болса дұрыс емесін. Осындай болып кеткенше киген ғой. Саламатсыз ба? Ұмытқан жоқпын. Міне осындай табан алып келіп қойдым. Осы табанды енді осыған клейге отырғызып, бірақ тіккен кезде мына жерде кішкене тігіс көрініп қалады екен. Круговой тіксемші тігіс көрініп қалады. Басқа андай табандар келмейді екен. Қалың табандар зимний сияқты болып кетеді. Содан осы табан келіп тұр. Бүгін алып келгем. Қазір клейге отырғызып көрсетемін. Тағы да кесуге келді бір заказ. Тура 10 сантиметр екен. 10 сантиметр. Екіншісін кесіп қойдым. сантиметр. 2 сантиметр алып тастадым.
Енді кішкене болса да ыңғайлы болады. Қараңыз, кесіп алып саған бұл ашып, кесіп. Неңіз 2 сантиметр. Қазір осыны жасайтын боламыз, біткенін сосын көрсем. Екеуін де кесіп, ровно бір размерде шығарып алдым. Енді осылардың бәрін клейге отырғызып, резинкасын жабыстыру керек. Екеуін де жандарының бәрін клейге отырғызып алдым. Орнына келтіріп жатырмын. Мына жерден жаңа 10 еді ғой, 8 қылдық. Енді өзінің резинкаларын қайтадан орнына жабыстыруға болады екен. Жинап едім, соны нормально шығатын сияқты өзінікі. Осы енді өзінікін жасап тастаймыз қазір. Мінеңіз болды. Өзінің набойкасына резинкасын өзінікін жабыстырып қойдым. Вообще білінбей қалды, қазір заводской бұрын осындай бір шыққан сияқты болды. Осы деген ісім ұнап жатса, лайк басып, бір комментарий жаза кетіңіздер. Екеуінде жандарының бәрін клейге отырғызып алдым. Орнына келтіріп жатырмын. Мына жерден жаңа 10 еді ғой, 8 қылдық. Енді өзінің резинкаларын қайтадан орнына жабыстыруға болады екен. Жинап едім, соны нормально шығатын сияқты өзінікі. Осы енді өзінікін жасап тастаймыз қазір. Мінеңіз болды. Өзінің набойкасына резинкасын өзінікін жабыстырып қойдым. Вообще білінбей қалды, қазір заводской бұрын осындай бір шыққан сияқты болды. Осы деген ісім ұнап жатса, лайк басып, бір комментарий жаза кетіңіздер. Екеуінде кесіп, ровно бір размерде шығарып алдым. Енді осылардың бәрін клейге отырғызып, резинкасын жабыстыру керек. Осындай аяқ киім көрдіңіздер ме? Қазір тәтеміз алып кетті аяқ киім. Көп жүрген сайын сурет шығады дейді астынан. Асын негізі сурет шыға ма, или суреті бар бірақ соң аққа бояп тастаған ба деп ойлап қоямын. Тәтем солай айтып жатыр негізі. Бұл не дейді, бұл аяқ киім? Оның қарны ашып қапты. Бұлай осылай балық сияқты қарны ашып тұр. Бұны не істейміз? Қазір осыны жақсылап орнын клейт етеміз. Аузын шлифовать етеміз. Қайтып әңгіме етпейтін қыламыз да. Өсет аққож деп ақ резинканы не істейміз, сондай жамап тастайды. И осындай шығады. Қатты білінбейді. Осындай болған дәл екіншіде. Қандай жасап жүрмін. Лайк басып қолдап жүріңіздер. Көп сұрайды, қай жер мекен-жай деп. Алматы Көк базардың жанында, Жібек жолы Достық көшесінде. Тағы да кесуге келді бір заказ. Тура 10 сантиметр екен, 10 сантиметр. Екіншісін кесіп қойдым. Сегіз сантиметр. 2 сантиметр алып тастадым. Енді кішкене болса да ыңғайлы болады. Қараңыз, кесіп алып саған бұл ашып, кесіп. Неңіз 2 сантиметр. Қазір осыны жасайтын боламыз, біткенін сосын көрсем. Осындай аяқ киім көрдіңіздер ме? Қазір тәтеміз алып кетті аяқ киім. Көп жүрген сайын сурет шығады дейді астынан. Асын негізі сурет шыға ма, или суреті бар бірақ соң аққа бояп тастаған ба деп ойлап қоямын. Тәтем солай айтып жатыр негізі. Бұл не дейді, бұл аяқ киім? Оның қарны ашып қапты. Бұлай осылай балық сияқты қарны ашып тұр. Бұны не істейміз? Қазір осыны жақсылап орнын клейт етеміз. Аузын шлифовать етеміз. Қайтып әңгіме етпейтін қыламыз да. Өсет аққож деп ақ резинканы не істейміз, сондай жамап тастайды. И осындай шығады. Қатты білінбейді. Осындай болған дәл екіншіде. Қандай жасап жүрмін. Лайк басып қолдап жүріңіздер. Көп сұрайды, қай жер мекен-жай деп. Алматы Көк базардың жанында, Жібек жолы Достық көшесінде.